аграрлық несие корпорациясы декандарға көктемгі дала жұмыстарын дер кезінде жүргізуге көмектесіп жатыр енді қаржы ресурстарын алу шарттары жеңілдеп қарызды өтеу мерзімі ұзартылды бұл мүмкіндікке екі кең дала екі жаңа бағдарламасының арқасында е болды мәселен қостанай облысында 65 тен астам кәсіпкер жаңа шарттарда пайдаланып үлгерген әбіл шаруа қожалығында көктемг егіс науқаны аяқталды он екі мың гектар алқапқа дән себілді қожалық басшысы асқар аманов бұл жұмысты атқару үшін аграрлық несие корпорациясына жүгінген қажетті жүз елу миллионды тез әрі еш кідіріссіз алғанын айтады вот кредитная корпорация біз бірнеше жыл қатарынан бірге жұмыс істеп келеміз корпорация бізге көп көмектесті біз тұқым сатамыз тұқым алуға олар әдетте наурыз сәуір айларында келеді осы уақытқа дейін жанар жағармай мен тыңайтқыштарды сатып алу үшін айналым қаражаты қажет осы компанияға көп рахмет соңғы жылда аграрлық несие корпорациясы кәсіпкерлерді жалпы сомасы 140 миллиард теңгеге қаржыландырды бүгінде бұл қаражат жеткіліксіз сондықтан кең дала екі бағдарлама аясында жаңа мүмкіндіктер пайда болды қосымша 300 миллиард теңге бөліп нарықтан тартып 300 миллиард теңге бөліп жатыр бұрын фермер жиырма екі пайызбен несие алып 16 алты пайызы субсидияндырылатын болса қазіргі мына жаңа бағдарлама бойынша фермерлерге таза бес пайызбен субсидиясыз қаржыландыру бе бөлінеді даму қорының гарантиясын алуға болады фермерге 15% бес пайыз тек қана қаржыландыру сумасынан 15 бес пайызына өзінің кепілін қояды қалған 85 бес пайызына даму қорының гарантиясын алуға мүмкіндік беріледі бағдарламаның жаңа бағыты бойынша облыс диқандары тоқсан тоғыз өтінім беріп оның алпыс бесі қаржыландырылды в рамках данной программы костанайским филиалом кең дала екі бағдарламасының аясында қостанай филиалына 10 миллиард теңгеге жуық өтінімдер келіп түсті бүгінгі таңда филиал екі миллиард теңгеге өтінімді қаржыландырды айта кету керек фермерлер қаржыны аграрлық несие корпорациясының филиалдары екінші деңгейлі банктер кредиттік серіктестіктер әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациялар өңірлік инвестициялық орталықтар мен микроқаржы ұйымдары арқылы ала алады аслан иса любовь жібек жолы қостанай облысынан